не болды деген сияқты сонда бірдеңкелер айтып жатыр екен да. И мен былай айтқым келіп тұр, кеше менің туысқандар чатына бар ғой, соны скриндап жіберген екен да адамдар. И мамам ауырып қалды меніңше. Мамам и так жүрегі ауырады. Сол кезде ана кісі айтқан екен, шешесі деген сияқты. Мен шыны керек, егер ертең анама бірдеңке болатын болса, мен сол кісіден көретін боламын. Содан кейін тағы да бір жағдай, екінші жағдай, ол менің ар ожданыма тиетін сөздерді айтты. И мен ол кісіге бүгін азанда барып заявление арыз түсірген болатынмын. Өйткені жала жауып жатыр да, қаншама жала жауып жатыр. Мен соны айтқым келіп тұр осы жерде. Сізде кем дегенде дәлелі бар ғой ол видеоның сіз жайлы айтып жатқан? Әрине, ол менде ғана емес, бүкіл халықта ғой. Ана жаққа отырып, не бір аузына келген нәрсені айтады. Алдындағы теманың өзінде де мен осы жақта айтқан кезде ешкім сенбеген болатын. Ана жаққа шығып алып, тағы да не бір нәрсені айтып жатыр да, жала жауып жатыр ғой, фактсыз. Қазір бар ғой, не бар, бап бар, фильтрсіз, әр адам ойланып сөйлеу керекші. Жоқ, шынымен де ол жала жабу. Дұрыс, әрбір желідегі пікір үшінде сотқа беруге болады адамды. Менің ар намысым тапталып жатыр, халыққа деген үндеу әкетіп жатыр да, ол сондай үйін, жаңағы машинасын қайдан алды дегендей ше, шынымен. Негізі заң бойынша қудалаған дұрыс деймін, бірақ ол адамның атын мынақты айта беруге мен жүрегім қарсы да. Болды, бір-екі күн айтады, қояды, бірақ бағдарламада оны біз айта бергенмен ол дальше лапылдап, керек емес, бір тиынға керек емес деп айтады. Негізі өте дұрыс айтасыз. Тоқтай тұр, сен теманы бұрмамен. Ойбай, шошып кеттім. Негізі осы тақырыпты айта кетейінші. Жалпы біз мына жерде талқылаған сайын игнор жасамасақ, ол кісі де сөйтіп кете береді да. Игнор жасайық, өзі бір-екі күнде кетеді деп ойлаймын. Баста ол кісі келгенде қандай еді, қазір шыққаннан кейін қандай болды деген нәрсе ғой. Кезінде осы жерде отырып Диана ханым жылады ғой сол кісі, например ше. Менің басымда осындай проблема бар дегенде қосылайық, қалай поддержка берді. Шешіп берейік, бүйтейік, сөйтейік, сізді мына жаққа басқа бір бағдарламаға сөйлесіп берейік деп қандай көмек берді, бір жақсылықты түсінбеді, например ше. Шерхан, ол кісі дейсің, сен қандай едің? Қандай едің? Келгенде. Неужели как будто бір сыйластық үшін, бір кіріп әшінше қыз таңдап келіп отыр да, сен бүкіл неден аттап, бүкіл сөздерден аттап та, әшін сол кезде бір кетер кетпес, бір альбинімен шай ішіп, бір неужели сенде ондай? Нұрсұлтан, сен мүмкін ұзақ уақыт жүре беретін шығарсың, сыйластық үшін деп қойып, үміт беріп қыздарға. Бірақ мен ондай нәрсе. Жарты сағат ұзақ уақыт. Жоқ, сен шекіріскендегі, әңгімелескендегі может ашылып кетеді. Жоқ, Нұрсұлтан негізі жоқ, өзі біледі ғой, бірақ мен түк құптап атқан жоқ. Шерхан тарапына айтқым келіп тұрғанда, енді өзінің үйіне апарып, келінді апарат, дұрыс па? Ата-анасына апарат, ата-анасына еңбек етпегенде қай жаққа еңбек етіп бөлек тұрып ала ма? Соны айтып жатыр ғой бұл кісі. Жоқ, енді ата-ана, оның бәрі келеді ғой, ешкім мынақта қыздар бар, болды. Жоқ, айтасыздар, бірақ ол на деле басқа, сөз басқа, дело басқа болып қалады ғой, көбінесе ситуацияда. Диана ханым, негізінде жаңа айтып отырсыздар ғой, Түлкібаста тұрмаймын дегені бар, басқасы бар деген, содан шамалы не просто сылтау болып отыр негізінде. Кезінде бұл кісі ауылға барып тұрмаймын деген, қазір не айтсаң соған көнетіндей жағдай жетіп отыр. Сондықтан просто бір әрекет жасап көруің керек. Енді қыз баласына не дегенмен келу қиын да, үміткер ретінде. Саған просто ұнамағаннан кейін соны сылтау болып отыр ғой жалпы. Шерхан, соңғы рет сұраймыз, таныстық жалғасама. Кешірім сұраймын. Сізге көп-көп рахмет, келгеніңізге ренжімеңізші. Просто бос уақытыңызды алғымда келмейді, негізі сыйлаймын, құрметтеймін, кешірім сұраймын. Өз шешіміңізде қаласыз. Рахмет сізге үлкен келгеніңізге. Шерханның бүгінгі таңдауы осы, ұйқысы қанбаған сияқты. Ұйқысын қандырамыз, дұрыстап сөйлесеміз, тәрбие сағатын өткіземіз. Сау болыңыз.